Сәлем достар, Асылжан асханасына қош келдіңіздер. Бүгін өзбек елінің тағамы хожели манты дайындаймыз. Алдымен пиязды сақтап тураймыз. Пиязды көп қоссаңыз, тағамымыз өте шырынды, дәмді болып шығады. Тартылған етке пиязымызды қосып, дәміне қарай тұз, бұрыш, кез келген дәмдеуіштерді қосып, жақсылап араластырамыз. Менде тартылған тауық еті. Салмамыздың үстіне 100 грамм су құйып, тағы да жақсылап араластырамыз. Мантының қамырын өте жіңішке етіп жаямыз. Жайып болған соң видеодағыдай үлкен-үлкен 4 бүрішті бөліктерге бөлеміз. Мантының салмасын кішкене ғана салып, қамырға жайып шығамыз. Енді кәдімгі мантыдағыдай түйіп, бірақ жалпағынан қалдырамыз. Егерде үйге аяқ асты қонақ келіп, не дайындарыңызды білмесеңіз, осындай манты дайындап берсеңіз болады. Бұл манты өте үнемді әрі үлкен болып көрінеді. Енді мантаварканың астын майлап, хожели мантыларымыздың үстінде осылай сұйық маймен майлап шығамыз. Егерде сұйық май қолданбасаңыз, сары майды ерітіп жақсаңыз болады. Видеодағыдай мантыларды бірінің үстіне бірін қойып шығамыз. Мантыларымызды майлап болған соң 45 минутқа отқа жібереміз. Бұл тағамға кез келген подлива жасасаңыз болады. Менде пияз, қызанақ және де тәтті бұрышты ұсақтап турап алдым. Қызып тұрған сұйық майға пиязымызды салып, мөлдір болғанша жақсылап қуырып аламыз. Үстіне қызанақты қосып, дәміне қарай тұз, бұрыш, паприка дәмдеуші және де сарымсақ дәмдеушін қосып, қызанағымыз сөлін шығарғанша 5-10 минут орташа отта ұстаймыз. Енді үстіне тәтті бұрышымызды қосып, тәтті бұрыш жұмсарғанша 2-3 минут отта бұқтырамыз. Осымен хожели мантымыз дайын. Көріп тұрғаныңыздай манты жалпақ және де шырынды болып шығады. Тарелкаға осылай жайғастырып, ортасына подливасын салып, үстіне ас-көк сепсеңіз болады. Қамыры жұқа болып иленгенмен, көріп тұрғаныңыздай ешқандай жыртылмай әдемі болып піседі. Сіздермен бірге болған Асылжан, астарыңыз дәмді болсын. Келесі көріскенше сау саламатта жолығайық.